Маңғыстау облысы дін істері басқармасы білесіздер мемлекеттік орган. Бұл бірден бір осы өңірдегі осы дін саласындағы мемлекеттік қызметті жүзеге асыратын мекеме. Басты міндеттердің бірі осы діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бағытында әлеуметтік ұйымдастырушылық насихаттық тағы да басқа өзге де осы шараларды жүзеге асыру болып табылады. Енді осы бағытта біз көптеген жұмыстарды ұйымдастырып жатырмыз. Оңалту, ақпарат түсіндіру шаралары бар. Одан қалды қарсы насихат. Бұлардың бәрі бір-бірімен ұштасып жатқан осы үлкен-үлкен шаралар. Оңалту жұмысын біз кімдерге өткіземіз? Оңалту жұмысын біз деструкциялық діни ағымдағы соның жетегінде жүрген осы біздің қоғамға қандай да бір деструкциялық діни оймен зиян келтіретін тұлғалармен жұмысты осы оңалту бағытында жүзеге асырамыз. Былтырғы жылы 300-ге тарта, нақты айтайын 295-ге жуық адамды біз осы Қазақстанның қоғамдықтарына бейімдеп дәстүрлі дінге оңалттық. Бұл үлкен жұмыс. Деструкциялық ағымдағы тұлғалармен олардың ағайын туыс жарандары бар ғой енді айналасында. Енді олардың әсерлері жаңағы бүгінгі діни көзқарастары жалпы қоғамға олардың тарап кетпеу үшін біз жалпы қоғаммен ақпарат түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Ақпарат түсіндіру жұмысында біз оларды өзіміздің дәстүрімізде бар өнерлерді де пайдаланып түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Осы тақырыпта мына салтым атамдай, дәстүрім анамдай деген тақырыпта біз осы Маңғыстау өңірінде туып өскен тұрғындарды жинап осындай бір жыр айтыстарды ұйымдастырдық. Жастардың көпшілігі дін арабтан тараған деп көбісі арабтарды мысалға алады ғой. Нақтырақ айтатын болсақ, дін турасында өзіміздің дәстүрлі дінімізде кезінде жыр қып айтқан, осы дәстүрлі дінімізді насихаттаған өзіміздің ата бабаларымыз болғанын олар осы кезде көп біліп танып жатыр. Бұның да бір үлкен бір жетістік деп мен ойлаймын.